әруақ көрінеді. Ақтөбелік сынықшы тасым күштің қалай есер еткенін айтты. Ақтөбе облысы Ырғыз ауылында тұратын Көбе Қонақбаевты жұртшылық әруақ қонған адам дейді. Аяқ қолы шығып, буыны тайғандар ақсақалдың көмегіне жүгінеді. Көбек ақсақал тысым күштің арқасында қалай сынықшы болғанын айтып берді. Ерекше қасиетке ие сынықшыны Ырғыз өңірінің тұрғындары түгелдей таниды. 50 жылдан бері сынық салады. Жілігі сынып, аяқ қолы тайып, жүре алмай қалған талай адам қатарға қосқан. Ақсақал сынықшылық қасиеттің 25 жасында қонғанын айтады. Ол уақытта Көбек Қонақбаев кең шарда көлік жүргізеді. Ақтөбеден шыққан жас жігіт жол соғып шаршаған соң, ата бабалар жатқан қорымның тұсына тоқтап, ұйықтап алмақ болады. Күздің кезі, күн салқын. Көлік ішінде жатқан Кебек таң алдында оянып кетеді. Көлігін оталдырып, жүре бергенде қапталынан жанаса өрген аттылы кісі тап болады. Алғашында сол маңдағы ауыл адамдарының бірі болар деп топшылайды. Алайда, ауылға жақындағанда әлгі кісі ғайып болады. Кейін сол кісі менімен жолдас болып алды. Далалыққа шықсам жиі көрінеді. Содан кейін бейсенбі, жұма күндері ауырып қалатын болдым. Менің бойымдағы құбылысты енем байқап, өңірге танымал бақ берген сынықшыға қаралуға кеңес берді. Бірақ мен мән бермедім дейді сынықшы. 1974 жылдың күзінде қызметтегі басшысы Ырғыздың Шалғай ауылына су апарып келуге жұмсайды. Барған үйдің жесі Жаушыбай қарттың қолы шығып кеткен екен. Қиналған қария Көбекке көрші ауылдағы Боранқұл емшіге апарып келуін өтінеді. Үй ішіндегі әйелдер жерге дастархан жайып, Көбекті шайға шақырады. Шай құйған кесен алан десем қолым жетпейді. Әрі бері қозғалып қайта созамын, жетпейді. Сөйтсем, мен дастархан басында басқалардан жарты метрдей жоғары отырмын. Бір қызығы, бұны менен басқа ешкім байқамайды. Әрең дегенде екі кесе шай ішіп сыртқа шығып кеттім. Тоғы тері бір еріксіз күш Жаушыбай қарттың қасына келді. Өзім түсінбедім. Аға, қолыңызды беріңізші дедім. Құдай төбемізде ғой. Мен қолын ұстағам жоқ. Алақанымды жақындата бергенде сарт етіп, шыққан жер орнына түсті дейді Көбек ақсақал. Жаны жай тапқан қарт Көбекке алғысын жаудырады. Осындай тылсымнан кейін Көбек Бақберген сынықшыға барды. Бақберген ата, балам, сынықшылықты ерте бастап кетіпсің ғой. Мен адам денесін 60 жастан асқанда ұстап едім. Енді саған кері жол жоқ. Әр уақытта алдай алмайсың. Бұлай болмаса бір мүшен кем болады дейді. Мен жаспын, түсінбеймін деп азар безер болдым. Ол болса, әруаққа ия десең өзі жетелейді. Жастығыңды да біледі. Бойыңды таза ұста деді дейді Көбек ақсақал. Осыдан кейін Көбек сынық сала бастайды. Содан бері 50 жыл өтіпті. Жаны қиналған жандарға қолмен шипа берді. Түрлі оқиғалар өтті. 1982 жылы Ресейдің Пятигорск қаласындағы медициналық университетте оқитын бір топ студент Ырғызға келеді. Сол кезде қораның төбесінен құлап, ортан жілігін шығарып алған студент аяққа тұрғызды. 90-шы жылдары Түркістаннан Ақтөбеге қарай татарлар ағыла бастайды. КамАЗ көлігіне жылқы тиеп жатқан өзбек азаматы көліктен құлап, белін шығарып алады. Жүруге жарамаған азаматты жолдастары Көбектің үйіне тастап, қайтарды алып кететінін айтады. Бір аптаның ішінде сынықшы өзбекті қатарға қосты. Ал риза болған азамат мінгізген көлігімде бір дипломат ақша ұсыныпты. Бірақ сынықшы ақшаны алмапты. Қарып болып келген жандарға жәрдем беріп, оған ақша алғанды жөн көрмейді екен. Көбек ақсақал басынан өткен тағы да бір тылсым оқиғаны айтып берді. 2007 жылы 14 сәуірде Волга көлігін жөндеп жатып тіреуші тай басында қалады. Абырой болғанда сол маңнан өтіп бара жатқан ауылдастар көріп көмек шақырып шығарып алады. Сол сәтте басқа әлемге өтіп кеткендей болдым. Шалқыған әдемі көлдің жағасында жүрмін. Айнала қызыл раушан. Тіршілікте көрмеген мекенім. Жаным жай тауып жатыр. Бір кезде емсеміз құда деген дауыс естіледі. Аң-таңмын. Сол кезде жиен бала бетімнен ұрып, есімді жиғыза алмай жатыр екен. Айналам адамға толып қалыпты дейді ақсақал. Дәрігерлер сүйегі аман деп үйге жібереді. Алайда ақсақал сынған жерін өзі байқап келесі күні рентгенге қайта түседі. Сөйтсе, көбеже сүйегі жауырының басынып кеткен екен. Ауру жанына батқан сондай тіпті жата алмайды. Сол күні креслода отырып ұйықтап кетіппін. Түн ауа ұзын қара қол ауырған жерім сипап жатыр. Сипаған сайын жаным жай табады. Сынған сүйектерім күтірлеп орнына түсіп жатқандай. Бір кезде жерде жатқан кемпірім қасымнан өткен сен бе дейді. Сол сәтте есіктен біреудің шығып бара жатқанын көзім шалды.
әруақ келген ау дедім. Ертеңіне рентгенге қайта түскенде, кешегі ашық көрінген сынық бітіп кетіпті. Осылай жазылып кеттім. Ал әлі күнге әруақ елес болып көрінеді. Бір қызығы менен басқаға көрінбейді дейді сынықшы. Көбек ақсақал арғаталарының ішінде де сынықшылар болған. Нағашылары Әйтеке бидің тұқымы екенін айтады. Олардың да ішінде әруақты кісілер көп болыпты. Ал Ырғыз өңіріне танымал бақ берген сынықшының көңілі Көбекке ерекше ауып батасын берген. Сұрағандарға мен өмірден озған соң халық Көбекке барады дейді екен. Ақсақалдың есімі Қазал өңіріне белгілі Көбек Басырағы әулиенің құрметіне қойылған көрінеді. 50 жылдан аса елдің ықыласына бөленіп келе жатқан ақсақал зайыбы Кежек екеуі 7 бала тәрбиелеп өсірді. Ұлы ұяға, қызы ұяға қонды. 2020 жылы індет тараған кезде Кежегі жетен айырылып қалыпты. Қазір жасы 80-ге жақындаған ақсақал балалар мен немерелерінің ортасында отыр. Автор Кәмшат Сексенбай. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.